Енді бір бес факторын айтыңызшы, бір қате жібереді қыздар шаш күтімі жайында. Шаштың күтімінде ең бірінші қыз мезгілдерде бас киімсіз жүру. Біріншісі бас киімсіз жүреді? Жүреді. Екіншісі? Екіншіліктен, олар жаз болған кезінде күн сәулесінен қорғанбайды шашты. Олар бас киім бе кие ма, қолда шалтыр ала ма, немесе көбінесе қазір препараттар бар, әртүрлі SPF фактормен шаштарға арналған. Соларды қолдануға болады. Бас киім кию керек? Кию керек. Және сусабынды? Сусабынды нейтральды сусабын керек. Күнделікте пайдаланған сабындар сол нейтральды. Үш айдың ішінде бізге болмайды ауыстыруға. Үш айдың ішінде бір рет қана ауыстыруға болады. Үш ай сайын ауыстыруға жеті, иә? Ауыстыру керек? Жоқ, олдан жиі болмайды ауыстыруға. Үш айдан жиі ауыстыруға болмайды. Ер адамдар, әйел адамдардың шаштарымен, сусабымен жууына ала ма? Бастарын жуа ала ма? Жоқ. Болмайды, иә? Болмайды. Өйткені бір есінде бір кісі айтып отырған біздің қонақта үйде отырып, басымды кеше әйелім шашымен жуып едім, қайзақ шығып кетті деп. Өйткені әйелдердің және еркектердің терісі бөлек. Олардың кішкене өзгерістер бар. Еркектерде көбінесе сибарея олардың ұжы болып тұрады, тестостерон жоғары. Олардың жоғары. Әйелдерде кішкене басқаша. Енді әлеуметтік желіде көптеген хаттар келіп түсті, кеше соның барлығын оқып, бірақ аяғына дейін оқи алмадым, өйткені өте көп. Бір басым бөлігі мынандай сұрақтардан құралған екен. Шаштың майлануы, неліктен майланады? Күнделікті жуам дейді сол үшін. Күнделіктің жуғаны әсер етпейді. Жуамыз күнделікті қашан неше рет керек, солын жуа береміз. Бірақ жақсы нейтральды сусабынмен. Ал сол майланғаны ол гормональды фоннан байланасты. Тікіле осындай гормональды фон. Енді дұрыс тамақтанбау дедіңіз? Дұрыс тамақтанбау ол тікілей қарым-қатынасы жоқ, бірақ ауырғанда сибария болған науқастарға біз айтамыз. Ашты тамақты жемеңіз, тұзды тамақты жемеңіз, дәмдеушілерге салынған, тәтті өті, нан өнімдерін салмаңыз. Өйткені олар кішкене теріге әсер етеді. Ал шаш ол біздің терінің қосындысы. Сондықтан ол, иә. Қандай әртүрлі бір маскалар бар? Шаштың түбін нәрлендіретін, жылтырататын дейміз. Мысалы үшін біздің жүргізуші ханымдардың шаштары өте жылтырап тұрады. Әсіресе Мақпал ханымның шашы маған ұнайды, жылтырап тұрады. Соны неліктен, соны айтыңызшы, неліктен жылтырайды? Ну, ең бірінші тамақтан. Конечно. Тамақта олар белоктар жоғары болсын, майлары, көмірсулар, витаминдер, минералдар. Дәрумендер бар. Конечно, жоғары болсын. Міндетті түрде бар ғой. Міндетті, да, толық пайдалану. Сондықтан екіншіліктен, конечно, ол жақсы күтім. Күтім береді, ол жылтырлайды шаш. Ол талы ғой, шаштың талы. Шаштың талына өте жақсы осында күтімі керек. Маска жасайсыңдар ма, осылай күнделікте сол. Енді тағы да бір кеңесіңізді айтып жібересіз біздің көрермендерімізге. Шашымызды жетісіне неше рет жууымыз қажет? Мысалы, мен күнделікті жуам. Жуа беріңіз. Басымды жумай шықсам, көңіл күйім түседі. Жуа беріңіз. Болады, иә? Болады. Кейбір мамандар айтады, енді басыңды күнде жума үйреніп кетеді. Сондықтан ол майланады деп айтады енді. Бұрын солай айтатын. Аптасына бір рет жуымдар. Сондай қазір жоқ трихологияда. Сіз главный нейтральды жақсы сусабын болса, жуа беріңіз. Қорғатпайды, зиян етпейтін. Бетіңізді жуғанда күнде басыңды жуып жүріңіз десеңізші. Керек болса жуасыз. Керек болмаса жумайсыз. Тамаша.